Облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы қысқы маусымға дайындықтарын пысықтап жатыр. Техника жеткілікті, жылыту бекеттері жолаушыларды қарсы алуға әзір. Бұл туралы ведомство басшысы өңір басшысының қатысуымен өткен жиында мәлім етті. Жиында қаралған бас мәселенің бірі Қостанай облысындағы жергілікті және республикалық маңызы бар автожолдарды қысқы маусымға дайындау. Биылғы жылы жергілікті маңызы бар автомобиль жолдарын қыс мезгілінде күтіп ұстауға бюджеттен 1,5 миллиард теңге бөлінген. Оның ішінде облыстық жолдарға 919 миллион, ал аудандық маңызы бар жолдарға 595 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Жолдарды қыс мезгілінде күтіп ұстауға 1,5 миллиард теңге бөлінген. Жалпы жылдың соңына дейін қысқы жөндеуге барлығы 342 миллион теңге бөлініп отыр. Ал аудандық маңызы бар автомобиль жолдарын күтіп ұстауға қаражат бөлуге келетін болсақ, бұл мақсаттарға аудан бюджетінен 1 шақырым жолға жылына 39 мың теңгеден 154 мың теңгеге дейін қарастырылған. Ағымдағы жылдың ақпан айында облыстық маңызы бар жолдар қысқы жөндеу жұмыстарының нәтижесінде қалың жауған қардан кейін бірқатар өңірлердегі кіреберіс жолдарды тазалауда қарқынды қиындықтар туындаған болатын. Соның салдарынан көптеген ауылдарда азық-түлік таусылып, көлік қатынасы қиындай түсті. Аталмыш жағдайлардың орын алуы қаржыландырудың жеткіліксіздігімен, қызмет көрсететін ұйымдардың мамандандырылған жол техникасының нашар қамтамасыз етілуі және материалдық базаның жаңартылмауымен байланысты, дейді басқарма басшысы. Жыл сайын қысқы жөндеу жұмыстарына дайындық барысында бүкіл автомобиль жолдарындағы бұталар мен қамыстарды жұлып, боранды, қарды жібермейтін қалқандар орнату жұмыстары жүргізіледі. Жол басқармасы 2022 жылдың соңына дейін 11 мердігерлік жол ұйымдарымен облыстық маңызы бар автожолдарды күтіп ұстау жөнінде шарттар жасасты. Аудандық маңызы бар автомобиль жолдарында 55 түрлі жауапкершілік серіктестік және шаруа қожалықтарымен жеке кәсіпкерлер қызмет етеді. Облыста жергілікті желінің автожолдарына қызмет көрсету үшін барлығы 269 бірлік қар тазалау техникасы бар. Қыста болуы мүмкін қиындықтардың бәріне толықтай дайынбыз, дейді Олжас Нұрғали. Мәселен, көктайғаққа қарсы қажетті материалдар сатып алынды. Күре жолдардың бойы 10 жылу бекетімен жабдықталған. Қыста көлік қозғалысының қауіпсіздігі мен төтенше жағдайға байланысты жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы, төтенше жағдайлар департаменті және әкімшілік полиция департаменті арасында бірлескен іс-қимыл алгоритм әзірленіп, жоспар құрылуда. Қар басу қаупі жоғары жолдардың тізімі жасалды. Жалпы облыста қар басуы мүмкін 354 учаске бар. Барлық мердігер ұйымдармен, сондай-ақ көршілес облыстармен жедел байланыс орнатылған. Ауа райының қолайсыздығынан жол қозғалысының жабылуы кезінде шектеу үшін ауыл әкімдерімен учаскелік полиция қызметкерлері бақылауды күшейтулері қажет, дейді басқарма басшысы. Гүлжан Бөлеген, Манарбек Қосқолов, Қостанай телеарнасы.